Қытай басшысы Ши Цзиньпин өзінің жеке бас амандығын қадағалайтын тағы бір қабаттасқан қауіпсіздік мекемесін құрып шықты. Бұл мекеменің құрылуы Қытай Компартиясының жоғарғы билігінің ішкі жағында үлкен жүктеліс туып жатқандығының белгісі. Себебі Америка үкіметі бүгін Шығыс Түркістан, яғни Шыңжаң өлкесінің партия комитетінің бірінші секретары Чин Чанго және оның қандықол жендеттері Жу Хайлун, Уаң Миншан, Холюджин қатарлы 4 ірі коммунистке санкция жариялаған болатын. Бұл санкцияның жариялануы Қытай Компартиясының, әсіресе Қытай Компартиясының ішкі жағындағы қаржылы мүдделі топтардың жіктелісін онан арман үдете түсті. Ең жоғарғы политбюроның мүшелеріне дейін сенімсіздік танытқан Ши Цзиньпин бұған дейін бірнеше мәрте қабаттасқан қауіпсіздік мекемелерін құрған болатын. Елге белгілі Қытайдың ұлттық қауіпсіздік мекемесі, елге белгілі Қытайдың ішкі істер мекемесі, Қытайдың мемлекеттік амандық мекемесінен тыс қат-қабат құрылған мұндай қауіпсіздік мекемелері Қытай Компартиясының ішкі жағындағы үрей мен қауіпті білдіреді. Америка бастаған батыс елдері Қытайдың Конфуций институттарын жаппай жаба бастады. Себебі Қытай Компартиясының 1000 адамдық жоспар қатарлы шпиондық тыңшылық жоспарлары аясында батыстың технологияларын ұрлайтын шпиондық қарекеттер соңғы кезде күрт арта түскен болатын. Қытай идеологиясының сіңіп кіруі батыс қоғамын үрейлендіргені соншалық, соңғы кезде олар Конфуций институты бастаған тағы басқа да Қытайдың барлық органдарын қатаң тексеруге ала бастады. Осыған байланысты Қытай Халық Республикасы оқу-ағарту министрлігі арнайы мәлімдеме таратып, Қытайдың Пекин қаласында орналасқан Конфуций институтының бас штабын Қытай Халық Республикасы оқу-ағарту министрлігі Қытай және шетел тілдері өзара тәжірибе алмастыру орталығы деп атады. Бұғанға дейін қолданып келген мемлекеттік Ханбан деген атауды өзгертуді ұйғарды. Американың сұрапыл соққысы Қытай Компартиясын есеңгіретіп тастады. Қытай сыртқы істер министрі Уаң И 9 шілде күні Қытай үкіметінің Американың орнын басу ойы жоқ екендігін, немесе Америкамен жауласу ниеті жоқ екендігін айтты. Ол және 1979 жылы ресми қарым-қатынас орнағаннан бері Қытай-Америка қатынасының ең ауыр сынға ұшырап отырғандығын баса айтты. Пекин университетінің теңіз стратегиялық зерттеу орталығының ағылшын тілді твиттерінде жариялауынша, Американың әскери ұшақтары оңтүстік Қытай теңізіне сұғанақтық жасап, баса көктеп кірген. Бұл құбылыс 6, 7, 8 шілдеде қатарынан орын алған. Олар ең жақын болғанда Гуандун провинциясының құрлығына 96 километрге дейін баса көктеп кірген. Жуырдан бері Американың USS Nimitz және USS Ronald Reagan атом сүңгуір кемелері де 1 шілдеден 5 шілдеге дейін Қытайға тәуелді оңтүстік Қытай теңізіндегі аралдардың маңында әскери жаттығу жүргізген болатын. Америка мен Қытайдың оңтүстік Қытай теңізіндегі әскери текетіресі күннен күнге ушығып келе жатыр. Америка азаматтарының жеке басты құпия ақпараттары Қытай Компартиясының қолына түспеуі тиіс деді Американың мемлекеттік істер бас хатшысы Майк Помпео. Америка президенті Дональд Трамп Қытайдың әлеуметтік желісі TikTok'ты Америкада тыю мәселесін талқылап жатқандықтарын мәлімдеді. Американың федералдық орталық барлау басқармасының басшысы Кристофер Урей әрбір 10 сағат сайын Қытайға қатысты бір тыңшылық оқиғаның туылатындығын айтты. Ол соңғы кезде Қытайға қатысты тыңшылық оқиғадан 2000-ы тіркелгендігін жариялады. Қытайдың шпиондық бағдарламасы TikTok'тың Америкадағы түсірілімі 315 миллион реттен асқан. Американың Республикашылдар партиясының сенаторы Там Каттон
Біз Американың мемлекеттік қорғаныс министрлігіне қузау салып, жас сарбаздар мен теңіз армиясының TikTokты қолдануына тыйым салуын сұрап отырмыз. Бірақ бұл үрей тек қана әскери адамдармен ғана шектелмесе керек деп жариялады. Қытай Компартиясы еш қылмысы жоқ бейгүнә қазақтарды нақақтан соттауын әлі де жалғастыруда. Халықаралық қауымдастықты алдау үшін бір бөлім қазақты түрмеден босатқанымен әлі де 100 мыңдаған қазақ Қытайдың фашистік концлагер түрмелерінде отыр. Мен Гулайша Оралбайқызы, Қазақстан азаматы, Күйтің қалалық полиция тарапынан 2018 жылы 3 айда жазықсыз тұтқындап әкетіп, Ділжат Оралбайұлын 25 жылға, Бақытты Оралбайқызын 19 жылға, Бағила Оралбайқызын 15 жылға соттап жіберген. Ділжат Оралбайұлы ақпарат саласында 23 жыл қызмет істеу барысында меңгеруші, редактор, аудармашы, тілші болып істеген, аударған көптеген романдары, кітаптары және кино сценариялары оқырмандармен жүз көріскен. Автоном район көлемінде көптеген сыйлықтарға ие болған. Бақытты Оралбайқызы да ақпарат саласында жұмыс істеген. Бағила Оралбайқызы жеке кәсіпкер болатын. Бұларды тексеріп анықтап қылмыссыз екен, шығарады екен деген хабарды естігенде 8-9 ай болды, бірақ та босатқан жоқ. Мен халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарына, жергілікті құзырлы орындардың үстінен шағымданамын және жалғасты шағымданбақшымын. Қытайдың тасымалдаушы зымыран тәжірибесі сәтсіздікке ұшырады. 10 шілде Пекин уақытымен 12-ден 17 өткенде ұшырмақшы болған Қытайдың Куайжу 11 нөмірлі, аударғанда тез қайық 11 нөмірлі тасымалдаушы зымыраны сәтсіздікке ұшырады. Алматы уақытымен сағат 10 мөлшерінде ұшырмақ болған зымыранның сәтсіздікке ұшырағандығын Қытайдың ұлттық телерадио корпорациясы жариялады. Бұл осы соңғы бірнеше апта ішінде Қытайдың іркес-тіркес 3-ші рет сәтсіздікке ұшырауы. Қазақтың тағы бір аяулы ұлы композитор Кеңес Дүйсекеев қайтыс болды.